Армысыздар, ардақты ағайын, Жастар бір телеарнасының эфирінде жастар алаңы. Мемлекет мәселелерін жастардың көзқарасына салатын еліміздегі ең басты орын. Биылғы 2019 жылды елбасы жастар жылы деп жариялады. Сәйкесінше, жастар алаңы да қазіргі буынның пікірін білетін тамаша бір платформаға айналды. Біз бұл жобаға қолдау көрсеткен және өткізуге мұрындық болған Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанатына алғыс айтамыз. Биылғы маусымның турнирлік жолы қаталдау, өйткені әрбір команда 8-ден 1 финалдық межеден өз жарыс жолын бастайды. Жеңген команда келесі кезеңге өтеді, жеңілген командада екінші мүмкіндік болмайды. Сәйкесінше, республиканың 3 маңызды қаласынан және 14 облыстан бізге 45 фракциядан өтініш келіп түсті. Олардың арасынан үздік шыққан 16 команда жарыс жолын жалғастыруда. Тіпті қатарларымыз сиреді десе де болады қазіргі уақытта. Ендеше жобаның жалпы жүлде қоры жастар үшін 1 миллион теңге құрайтын ата өткін келеді. Бүгінгі 7-1-8-дік финалдық ойынның тақырыбы бұл палата республикалық телеарналарда отбасын құруға арналған ток-шоуларды көрсетуге тыйым салады деп аталады. Ендеше қазіргі кезеңде мүмкін өзектілігі бар бұл тақырыпқа төрелік ететін тарапшылармен таныс болыңыздар. Пікірсайыс қозғалысының ардагері, Ұлттық аударма бюросының 100 жаңа оқулық бағдарламасы аясында Қазақстанның ашық университеті жобасының координаторы Олжан Досжанова. Белгілі журналист, тележүргізуші Ирина Тен. Және қысқаша блогер Нұрлан Жанай. Құрметті көрермендер, құрметті төрешілер, бізге қос команда бұл тақырыпқа дайындықпен келді деген ойдамыз, алайда олардың дәл қазір қорғайтын позициясы беймәлім, сондықтан оны жеребемен шешетінімізді айтқым келеді. Ендеше ал сұрақтан келген бүгін Атырау фракциясы және олардың қарсыластары Намат фракциясы. Команда құрамын толығымен таныстыруды сұраймын. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Менің есімім Абылай Құрметұлы, менің әріптесім Жансерік Шынарбекұлы. Барлығына қайырлы таң. Намат командасының бірінші спикері мен Шыңғыс Айданов және де менің әріптесім Нұрбек Қажымхан. Рахмет, ендеше мысал үшін Атырау фракциясына жеребе арқылы тиынның сан жағы түссе, сіздер жақтау фракциясы боласыздар. Ал егер елтаңба жағы түссе, даттау фракциясы боласыздар деп келсек, жеребе рәсімін өткізейік. Командалар куә болсаңыздар болады. Сан жағы түсті. Сәйкесінше Атырау фракциясы бүгін бұл тақырыптың жақтау жағын қорғайды. Ендеше біз фракция лидерлерінің ортада қалуын сұраймыз. Сонымен құрметті төрешілер, құрметті көрермендер, алғашқы бөлім бастау деп аталады. Мұнда фракцияның бірінші спикерлері өздерінің кейстерін ұсынып, сәйкесінше қарсыластың кейсін жоюға тырысады. Ендеше алғашқы бөлімді бастаймыз. Бірінші болып бастайтын жақтау тобының лидері, оның еншісінде 5 минут уақыт. Іске сәт жігіттер. Рахмет. Көкбөрінің көктерісін жамылып көктеген ғана құл болған, арда тұлған, нарда тұлған құрметті азаматтар мен Айдай сұлу күнде жыл жүздерінің күлкі кетпейтін құрметті арулар, ассаламу алейкум. Бүгінгі тақырып бұл палата отбасы құруға бағытталған ток-шоуларды республикалық телеарнада көрсетуге тыйым салады. Құрметті әріптестер, құрметті достар, ең бірінші бұл жерде түсініктеме беретін мәселе ток-шоу дегеніміз не? Ток-шоу дегеніміз ток-шоу деген сөзден шыққан, яғни өзінің жүргізушісі бар, көрермендер де араласатын және арнайы қонақтардың шақыруымен өтетін бағдарлама деп айтамыз. Ал отбасы құруға бағытталған ток-шоулар бұл әрине қазіргі таңда отбасылық мәселелерді көтеретін, әлеуметтік мәселелерді көтерілетін оқиғаларды аламыз. Ендеше жалпы ток-шоулардың өзі қоғамдық, танымдық немесе психологиялық деген өздерінің критерийлері, өздерінің түрі бар. Бұл жердегі негізгі ток-шоулардың бірі бұл психологиялық екенін ескеруіміз керек, яғни адамдардың жеке өміріне, солардың әлеуметтік мәселелеріне үлкен назар аударады. Енді кеттік республикалық телеарна. Республикалық телеарна бұл өздеріңіз білесіздер, жергілікті, аймақтық, республикалық деп бөлінеді. Сондықтан бұл жерде республикалық телеарна дегеніміз тікелей деңгейіне байланысты,
яғни бүкіл Қазақстан Республикасының аумағын алатын телеарналарды айтамыз. Екінші мәселе тиім салу. Тиім салудың өзі бұл жерде мемлекет тарапынан тиім салуға болады, немесе қоғамдық петиция тарапынан тиім салуға болады, бірақ біздің бүгінгі тарапта жақтаушы тараптың ұсынатын позициясы тиім салынбастан бұрын оны не үшін тиім салу керек деген мәселені ең бірінші қарастырғымыз келеді. Ең бірінші біздің айтқымыз келетіні қоғамдық сана. Құрметті достар, құрметті әріптестер, ең бірінші бізде қоғамдық санада қазақта жалпы қазақы ұлттық тәрбиені қалай тәрбиелейді? Бізде ең өте жақсы мақал бар, ерлі зайыптың арасында есі кеткен сөз дейді. Яғни бізде телеарна арқылы, ток-шоу арқылы осы қарапайым отбасының өмірін бүкіл елге жария ету біздің қоғамдық санамызға, ұлттық тәрбиемізге өте жат нәрсе екендігін ескеруіміз керек. Одан кейінгі ток-шоудың негізгі мақсаты, бұл ток-шоудың негізгі мақсаты күрделі мәселені, яғни түйткіл мәселені шешу емес, ол көрермендердің санын көбейтіп рейтингті көтеру, яғни былайша айтқанда арзан пиар екенін ескеруіміз керек. Сондықтан бұл отбасын құруға бағытталған телеарналардың, яғни ток шоулардың бірде бірі біздің қазіргі айтқандай рухани жаңғыруымызға ешқандай үлкен әсері жоқ екендігін ескеруіміз керек. Немесе мына жерде мынандай нәрсемен айтқым келеді. Бекболат Тілеухановтың бір парламент мінберінде айтқан сөзі бар. Бізде қазір мектептің бағдарламасында анатомия пәнінде жаңағы ер адамның, әйел адамның, яғни былайша айтқанда жалаңаш түрін көрсету бұл үлкен психологиялық әсер дейді. Бұл біздің қазақы менталитетімізге кері нәрсе. Сол секілді отбасын құруға арналған ток шоуларда сол отбасындағы проблемаларды жұртқа жариялау, оны насихаттау бізге кері әсерін білдіретін кері әсерін тигізетіні үлкен аргумент екендігін ескертін бет. Немесе мына нәрсені айттым бет, бір мысал ретінде осыдан 20-30 жыл бұрын Америка Құрама Штаттарында суицид туралы көп жарияланған болатын. Себебі сол кездегі суицидке ұшыраған азаматтар сол кезде кері нәтижесін берді. Яғни суицидтің көбеюінің әсерін білдірді. Ал менің ойымша осы жерде ток шоу болғандықтан, ол рейтингін көтеруге әсері болғандықтан, ол жерде көбіне қандай адамдар жинайды отбасылық ток шоуда, яғни проблемаға ұшыраған адамдарды көбірек жинайтындығында. Яғни бұл мәселелерді біз телекөрермендерге көрсету арқылы өзіміздің ұлттық тәрбиемізге кері септігін тигізетінімізді айтқым келеді. Екіншіден, бізде қазақта қалай тәрбиелейді? Бізде қазақта өзінің ұрпағын үш ақ сөзбен тәрбиелейді. Ол ұят болады, жаман болады, обал болады. Одан артық еш нәрсенің керегі жоқ екенін білдің бе? Мысалы, бүгінгі таңда бізде қандай ток шоулар бар? Яғни мысалы алатын болсақ, қалаулым, яғни реалити шоу дейміз, немесе ток шоу дейміз, негізі арғы тегі мағынасы бірдей екендігін ескеруіміз керек. Құрметті достар, осы қалаулым отбасын құруға бағытталған шоуды қарайтын болсақ, ол жерде бір өзіміздің былайша айтқанда рухани диверсия, немесе ұрпақты қолмен өлтіріп атқандай сезінеміз. Себебі ол жерде замиран алайық, мысалы кез келген кейіпкерді алатын болсақ, біздің қазіргі таңдағы қазақы қыздарға, қазақ жігіттерге тән емес қылықтарды жасайды. Бұған ең көріп отырып парықсыз көрермендер күледі, немесе намысты жігіттер жыларман болады деген бе. Келесі, бұндай мәселелерді біздер қоғамға көрсету арқылы не табамыз? Ол бір рет кездейсоқ болуы мүмкін, екінші рет кездеседі, үшінші рет заңдылыққа айналады. Яғни бізде сол арқылы жаңағы айтқан қалауындағы кейіпкерлерге еліктеуші азаматтардың, қыз жігіттердің, қарындастарымыздың пайда болатындығы. Құрметті көрермендер, одан кейін менің айтқым келетіні жалпы заң тұрғысында бізде бұқаралық ақпарат құралдары туралы заң бар, 1999 жылы шыққан. Сол кезде 4-3 бабында уәкілетті орган деген бар. Яғни уәкілетті органның негізгі мақсаты бұл бұқаралық ақпарат құралдарындағы мемлекеттік саясатты тиімді жүзеге асыру, яғни соны ретке келтіру. Менің ойымша бұл жерде біздің мемлекетіміз отан отбасыдан басталатындығын ескере отырып, отбасы құндылықтарын дұрыс жолға қою керек болғандықтан, және рухани жаңғыру біздің мемлекеттік саясатымыздың негізгі мақсаты болғандықтан осындай ток шоуларға қарсы қоюымыз керек. Яғни бұл біздің қоғамдық санамызға, ұлттық тәрбиемізге кереғар бағдарлама екендігін ескертіп отырмын. Сіздерге рахмет. Мен өз сөзімді аяқтадым. Ендеше алғашқы бастау бөлімін жалғастыратын Даттау фракциясының лидері, оның еншісінде 6 минут уақыт бар.
Құрметті спикер, сөз бергеніңізге үлкен рахмет. Өз кейсіме көшпестен бұрын, ең алдымен бүгінгі таңда бізге жақтау тарапы берген аргументтерді сәл қарастырып өтетін болсақ. Өкінішке орай, жақтау тарапы қаншама әртүрлі проблема болады, жаман болады, бізге сай емес деген заттарды айтқанымен қарамастан, ол сөздерге сену өте қиын. Себебі ол сөздер жай бір осы ғана айтылғаннан ары қарай ешқандай дәлелдеусіз, ешқандай бір көрсетулісіз ғана айтады, бізге жаман болады, біз отбасылық мәселелерді көрсетпеу керекпіз дейді. Алайда бұл жердегі үлкен қателік неде? Ол жерде ұрсысу жатқан отбасын екеуін отырғыз қоймайды. Ол жерде отбасы құруға келген екі адам болады, және де осы отбасы құру процесі болады. Осы жерде біз түсінбейміз неліктен, ол міндетті тұрғыда отбасыда болып жатқан үлкен проблемаларды көрсету болып табылады. Оған қарамастан, оның тағы да айтатын заты, көптеген жағдайда біз шоу жасағымыз келеді, сол үшін проблемаға ұшыраған ғана адамдар келеді. Біз түсінбейміз не үшін ол жаман. Себебі егер де мен де дәл сондай проблемаға ұшыраған адам болып жүріп, егер де ойлайтын болса, мен ешқашан өзімнің жұбымды таба алмаймын, себебі менің қарыздарым көп. Немесе мен ешқашан өзімнің жұбым талмай, себебі менде басқа да мәселелер бар дейтін болсам, ток-шоуға дәл осындай адам келгенін көрген кезде мен түсінемін, маған өмірден түңіліп керек емес. Мен әлі де өзімнің жұбымды таба аламын, мен әлі де бақытты адам ретінде өсе аламын. Және де осындай жағдайда біз керісінше проблемамен келетін адамдарды автоматты тұрғыда жаман адамдар ретінде ешқашан қарастыра алмаймыз. Себебі олардың проблемасы болғаны, оларды міндетті түрде жаман адам қылмайды. Алайда осы адамдардың басқа адамдарға беретін осындай позитивті әсері біздің ойымызша әлдеқайда маңыздырақ болып табылады. Екіншіден, ол айтады, көптеген жағдайда ол кері нәтижелер туралы айтылады, немесе жаман заттарды көреміз. Үкіметтің логикасын тыңдайтын болсақ, онда жаман айтылатын заттардың барлығын жауып тастап тыйым салу керекпіз. Жаңалықта айтылатын көптеген экономикалық дағдарыстардың бәрін тоқтату керекпіз. Көптеген фильмдерде берілетін негативті эмоцияларды тоқтату керекпіз. Алайда тек қана кері нәтиже айтылғаны үшін бір ток-шоуға тыйым салып тастауға болады деген секілді логика тағы да неліктен бұл дебатта релевантты болып табылатыны біз үшін түсініксіз. Үшіншіден, ол еліктеуші болады деді. Қайтадан өте уникалды емес логика. Не себепті? Еліктеуші заттар өте көп. Фильмдерде темекі тартады, сен еліктеп кетуі мүмкін. Ну погоди бар, ол жерде қасқыр темекі тартады, сен еліктеп кетуі мүмкін, бірақ біз балаларды кішкентай кезімізден осы ну погоди мультикімен өсіреміз. И біз түсіну керекпіз, адам еліктеп кете алады деген аргумент ешқашан мықты аргумент болып табылмайды. Себебі ондай логика бойынша біз барлық ток-шоуларды, барлық блоктарды жабу керекпіз. Себебі кез келген заттың артынан еліктеп кетуге болады, құрметті спикер мырза. Егер де бұл шындық және де релевантты зат болғанның өзінде үкімет тарапы кем дегенде бізге оны дәлелдеп көрсету керек. Тек қана популистік лозунгтар айтпай деп есептейміз. Енді өз кейсімізге көшетін болсақ. Құрметті спикер, республикалық телеарналар ақпарат таратудың өте маңызды бөлігі. Олар көретін адамдар саны көп. Сонымен қоса, олардың жасы, әлеуметтік тобы және де өмірде көздеген қысқа немесе ұзақ мерзімдегі мақсаттары алуан түрлі. Ол дегеніміз, каналдар осы топтардың барлығына қажетті ақпарат таратып, оларға да өз пайдасын тигізу керек деп есептейміз. Ол балалар болсын, жастар болсын, дәл солай жұптарын іздеп жүрген әртүрлі адамдар да болуы мүмкін. Біздің ойымызша, отбасы құруға бағытталған бағдарлама, мысалға қалалым секілді, біздің халық пен мемлекетке орасан зор пайдасын тигізіп жатыр. Одан бөлек, оларды ұлттық арналардан көрсетпегенде, біз одан да үлкен қауіпке тап боламыз деп есептейміз. Не себепті? Біріншіден, ондағы әртүрлі құндылықтар мен пайдалы кеңестер. Ол дегеніміз, ол жерде адамдар әрдайым тек қана мәселелерді айтып, тек қана өздерінің өмірлік проблемаларын жаймайды. Олар әлде қалай жұп құру керек, ол жұп құру барысында олардың қандай отбасылық құндылықтары бар, қандай өмірлік құндылықтары бар деген секілді әртүрлі заттарды да көптеп талқылап дискуссияға түсіреді. Біздің ойымызша, ондай бағдарлама көргенде адам өздеріне көп пайдалы дүниелерді ала алады. Не себепті? Себебі мен өзімнің құндылықтарымды менімен бірге бөлісетін секілді адамды көремін. Мен де осындай құндылықтар, өмірдегі осындай идеяларға сенемін. Және де мен де түсінемін, қазір менің жұбым жоқ немесе таба алмай жүретін болсам, міне бұл адам осындай стратегияны қолданыпты, осылай сөйлесіпті, немесе осындай өзін жақсы көрсеткісі келді. Және де мен де болашақта осы адамнан үлгі алып, өзімді солай артынан жасай алып, өзімнің болашақта жұбымды табып, әлі де бақытты отбасы құруға мүмкіндігім әлдеқайда жоғарырақ сақталады деп есептейміз. Алайда оның мемлекетке пайдасы қандай? Отбасылар қоғамның өте маңызды бөлігі. Олар тәрбие институты болып табылады. Олар сайлауда дауыс берушілердің негізгі бөлігі. Олар өте маңызды экономика құраушы бөлік болып табылады. Осы себепті осындай бағдарлама арқылы жақсы отбасылар құрылғанда және де мемлекет осы бағдарлама арқылы өзінің қажетті ойлары мен идеологияны таратқан кезде, яғни қазақтың нағыз отбасы қандай болу керек, адамдар отбасын құрғанда қандай негізгі идеяларды және де қандай негізгі құндылықтарды алға бағыттау керек деген секілді әртүрлі пропаганда жүргізу мақсатында біз әлдеқайда мықтырақ отбасыларды, сонымен қоса мемлекетке көбірек пайдалы келетін отбасыларды құру мүмкіндігіміз біздің әлемде әлдеқайда жоғарырақ сақталады деп есептейміз. Соңғы зат, мысалға, егер де мен өте ұялшақ жігіт болып, өзіме ешқандай жұп таба алмай жүретін болсам, қалауымға ондай да ұялшақ жігіт келеді, себебі ол шоу ұялшақ адамды, оның өзінің сеніміне қарсы сөйлетіп қойған адамдар оны көреді, ол адамдарға сатылады. Және де осы кезде мен де ұялшақ адам секілді үйде отырғанда, анандай ұялшақ адам қалауымға келіп, бүкіл халықтың алдында сөйлеп, өзінің жұбын тауып жатқанда, мен де
өзіме көбірек сенетін боламын. Осының өзі де біздің ойымызша белгілі бір таңдағы тағы да адамдарға келетін пайдалардың тағы да бір бөлігі болып табылады және де біздің ойымызша осындай пайда бізге әлде қайда қажет болып табылады маңыздылығын түсіндіріп кеттім. Егер де оларды көрсетпей тастасақ негізгі зиян қандай болады? Адамдарда оған әлі де сұраныс бар. Абылай өзі айтады, ол шоу. Адамдар оны ұнайды, ол шоуда өте көп деген қызықты заттар болады. Сол себепті адамдар ондай шоуларды тағы да іздейді. Алайда енді адамдар қалауым секілді шоуларды көрмейді. Себебі олардың интернеттегі рейтингі өте төмен, олардың интернетте рейтинг әлдеқайда жоғарырақ, басқа отбасы құруға арналған бағдарлама көру мүмкіндіктері өте жоғалы. Ол ресейлік «Давай поженимся», ақышық «Next», еуропалық «Find me my heart» секілді бағдарламаларды көре бастау мүмкіндігі өте жоғары. Алайда ондай жағдайда олар біздің мемлекетке сай емес әртүрлі құндылықтарды, біздің қоғамның құраушысына қатысты емес әртүрлі құндылықтарды тарату мүмкіндігі өте жоғары болып табылады. Біздің ойымызша осындай кезде біз нақты өзіміз қазір көздеп келе жатқан мемлекетті құруға әлдеқайда өте маңызды болып табылатын қоғамның бөлігін жоғалту мүмкіндігіміз немесе оларға таратылатын идеялардың әрдайым дұрыс бола бермеу мүмкіндігін қарастыратын боламыз. Біздің ойымызша ол сұраныс әрдайым бар және де қоғамда сақталады. Осы сұраныс біз әлдеқайда көбірек пайда алып келсін деп есептесек, бізге осы қалауым секілді шоуларды сақтап қалу керек. Оппозиция тарапына дауыс берілуін сұраймын. Рахмет. Фракция лидерлеріне алғыс айтамыз. Келесі бөлім сұрақ-жауап деп аталады. Құрметті төрешілер, ол үшін біз фракция құрамын түгендеп, екінші спикерлерді ортаға шақырамыз. Сұрақ-жауап бөлімінде әр команда қарсыластарына 3 сұрақ қояды және сәйкесінше жауабын алуға құқылы. Сұрақ-жауап бөлімін жақтау фракциясы бастайды. Іске сәт. Мен сұрағым спикердің тікелей бірінші спикердің сөзіне қатысты. Жаңағы айтқандай, ресейлік немесе басқа шетелдік шынымен де қауіп өтуі мүмкін отбасылық құруға арналған ток-шоуларды көру. Бірақ сізге мынандай сұрақ, қалаулым реалити шоуы қазіргі таңда біздің ұлттық дүниемізге қатысты дүниелерді насихаттап жатыр ма? Олар міндетті түрде рухани жаңғыру деген секілді мәселемен айналысуға міндетті емес. Алайда олар қазақ қоғамында әлдеқайда жақсырақ бейімделген отбасылар қалай құрылу керек, бастарына қандай идеология және қандай құндылықтарды алдыға қою керек деген секілді мақсаттарды көздеп, оларды әлдеқайда сәтті таратып жатыр деп есептейміз. Келсем, мен ойымша мынандай тұжырымға келгім келіп тұр. Шынымен де егер де қалаулым бағдарламасын көретін болсақ, қазіргі таңда зиялы қауымдардың барлығы қарсы екендігін ескеруіміз керек. Екінші таңда қазақстандық көрерменге, жалпы қазақ көрерменге сол ресейлік бағдарламалардан гөрі қазақ бағдарламаларының тікелей кері әсер ету мүмкіндігі көп екендігін ескеріп алады. Мысалы, орыстардың солай істеп жатқанынан гөрі қазақтардың солай істеп жатқандығы, яғни мен де солай істеуге деген жаңағыдай бұғауыз айтуға немесе мен еркін болуым керек деген сияқты психологиялық кері түсінікті қалыптастыруға үлкен әсер ететіндігімен келісесіз бе? Менің бұнымен келісу немесе келіспеуім ешқандай логикалық талдау бермейтін секілді, алайда оған кеңірек жауап қайтаратын болсам. Ең алдымен олар тек қана боғауыз сөз немесе төбелес секілді заттарды айтпайды. Олар көптеген жағдайда гуманды әртүрлі идеяларды айтады. Адамдар ұрсыспай, төбелеспей де қайтатын көптеген осы бағдарламаның сериялары болған және де біз одан үлкен ешқандай мәселе байқамаймыз. Екіншіден, көптеген зиялы қауымның қарсы болуы деген секілді аргумент, ол да ең мықты аргументация болып табылмайды. 20-шы ғасырдың басында біз Түркістан уәлаяты болып бөліндік, Алаш ордасы болып бөліндік, бір-бірін идеяларын әрдайым қабылдағысы келген жоқ. Алайда біз міндетті түрде осы зиялар бір-біріне қарсы болған үшін Түркістан уәлаяты жаманырақ болды немесе Алаш ордасы жаманырақ болды деген секілді аргументті ешқалай мықты ретінде қабылдай алмаймыз. Армысыздар ма, қадірлі құрметті көрермендер, бүгінгі мен бірінші сұрағым Абылай мырза сізге байланысты. Сіз бағана өз сөзіңізде қазақты өз баласын 3 сөзбен тәрбиелейді деп айтады. Сіз осыған байланысты осы 3 сөз үшін бүгінгі таңда қазақтың отбасыларында әрбір 3-ші отбасы ажырасып жатқанына келісесіз бе? Яғни қазақтың мәселесінде отбасы мәселесі әлі өте актуалды екендігімен. Қазіргі таңда глобализация, яғни жаһандану мәселесі дейміз ғой. Яғни біз бүгінгі таңда көптеген жастарымыз, яғни жаңағы айтқан 3 сөз, ұят болады, жаман болады, обал болады емес, еуропалық, орыстың көптеген психологиялық нелерінде былайша айтқанда еліктеп жатыр. Яғни сіздердің осы отбасы құруға бағытталған ток-шоуларыңызда соны одан әрі насихаттайтын бағдарламада, сондықтан мен тікелей сол нәрсеге қарсы екендігімді білдіремін. Жауабыңызға үлкен рахмет. Келесі сұрақ, сіздер айтасыздар, олар кері нәтижелерді немесе негативті заттарды көрсетеді деп. Олай болатын болса, сіздердің логикаңызға сәйкес, біз мемлекеттік және республикалық каналдардан көрсетілетін әрбір кері нәтиже немесе негативті сарыны бар заттардың барлығына тыйым салу керекпіз. Жалпы бір саясаткердің мынандай ұлы сөзі бар: демократия бұл ең нашар саяси режим, бірақ одан артығын ешкім ойлап тапқан жоқ дейді. Яғни демократия дегенімізді біз көбінесе еркіндікпен естиміз, бірақ
өзіміздің рухани азғындануымызға көп деген жолдар береміз. Мен ойымша сіз айтып отқан мәселелерді тікелей жеке-жеке талқылау керек сияқты. Яғни мен мына жерде осыны жаптық, бүкіл негативті жабу керек деген сөз емес. Әрбір айтқан темекі болсын, арақ болсын, сіз айтып отқан барлық негативті мәселелердің оң және терісін жекелей қарастырылу керек. Жартылай жауапқа рахмет. Ең соңғы сұрақ. Сіз айтасыз, көптеген жағдайда біз міне қазір орыстар немесе Европа секілді солардың құндылықтарына қатты еліктеп жатырмыз дейсіз. Ондай логика қайтадан сәйкес көптеген кітаптар бар, әртүрлі социалдық рекламалар бар, олардың барлығы да осындай ойларды жібереді. Көптеген партиялар бар немесе әртүрлі қоғамдық топтар бар. Яғни сіздің логикаңыз қайтадан егерде жұмыс істеу үшін сіз осылардың барлығына тағы да тыйым салу керек, себебі қалаулым осындай идеологияны ары қарай қоғамға таратып жатыр. Сіз оларға да тыйым сала аласыз ба? Бұл жерде ең басты мәселе біздер қолда бар мүмкіндікті пайдалану керек. Қолдан келсе қонышынан бастайды. Біз қолымыздан не келеді, яғни уәкілетті органдар оған мүмкіндік жетсе, сол нәрсені істеуіміз керек деп ойлаймын. Сонымен алғашқы бөлімде тек қана идеялар емес, стильдер қақтығысы да болып жатқан секілді. Екінші бөлім сұрақ-жауап, ал үшінші бөлім қолдау мен қорғау деп аталады. Мұнда фракциялардың екінші спикерлері өздерінің лидерлерінің сөздерін жалғастырады, кейстарын қолдайды және қорғайды. Ендеше жақтау фракциясының спикеріне сөз береміз, оның уақыты 5 минут. Көп-көп рахмет, барлықтарыңызға армысыздар. Бүгінгі мәселе бұл отбасы құрудағы жастардың болашақта қандай әсері болады, немесе ол отбасының қоғамда және мемлекетте қандай кереметтілігі бар, немесе қандай әсері болады, және ол мемлекет тарапты республикаларына телеарналарда не насихатталады отбасы құруда, немесе отбасы жөнінде не насихатталады деген мәселелерді қозғаймыз. Даттаушы топтың бірінші спикері айтуы бойынша бұл аргументтеріне қарсы келтіретін болсақ, бұл қажетті ақпарат барлығын жабу мүмкін емес, және пайдалы кеңестер береді дейді да отбасы. Енді түсіндірейік, қандай кеңестер беріп жатырғанына мән беру керекпіз да. Енді бұл жерде отбасы құрудағы жаңағы қалаулым барлық бағдарламалар болмасын, бұлардың беретін кеңестері отбасы тойды қалай жасау керек, және сен қызды қалай табу керек емес, олар дейді сол келген өзіңе келген қызды ұнатасың ба, ұнатпайсың ба деген сұраққа жауап береді. Сіз оны өзіңіздің таңдауыңыз немесе өз қалағаныңыз емес, сізге келген бағдарламада келген қызға ғана көңіліңізді айтып актерлік шеберлігіңізді көрсетуді сұралады. Немесе олардың жағдайын қалай жасаймыз дейді, олардың тойларын қалай шешеміз деген мәселеге бұл бағдарлама не нәрсені насихаттайды, не нәрсені көрсетеді. Олардың көмек телеарна сол отбасынан сол бағдарламаға қатысқан әрбір көрерменнің әлі немесе қатысушының тойларын телеарнаның қаражатынан көмектесуге барынша әрекет жасайды. Енді мына нәрсені түсінейікші, бұлар дейді бүкіл Қазақстанға сондай көмек көрсетіп жатыр дейді. Енді телеарналарда көрсеткен телеарна немесе бүкіл Қазақстандағы ол үйлене алмай жүрген, қаражат жетпейтін, қарыз болған адамдардың барлығына көмектесе ала ма деген сұраққа жауап беру керек та. Бұл жерде тек қана сол бағдарлама қатысушыларының жағдайын жасай алатынын түсіну керек. Енді пайдалы кеңестер, және бұл жерде қандай кеңестер біледі, бұл жерде отбасы құндылық дейтін кеңес болмайды. Бұл жерде ананың қалай болу керек, әкенің қалай болу керек, немесе отбасыны қалай сақтау керек, отбасы берекесі деген мәселелерді мүлдем қозғамайды. Бұл жерде екі жастың бір-бірінің ғашықтығын, сол мәселені талқылау, олар не істейді, бір-біріне қандай сөз айтады екені болмаса, оның болашақ отбасы болып құруына әрекеттескенмен отбасы болып қалуына ешқандай әрекеттеспейтіндігін түсіну керек. Сол себепті біз нәрселерге тыйым салғымыз келеді. Бұл ұлттық санада қазақтың отбасы болып қалуына көп, отбасылық тәрбие деген нәрсеге көп қозғамайтындығын кесірінен. Енді мынандай мәселе, қаулы бағдарламасының барлығын өзінің авторын өзі де мойындайды, что авторын өзі мойындайды, бүкіл қатысушыларының барлығы бұл олардың актер мен актриса мамандығын оқыған адамдар екенін түсіндіреді да. Бұл бағдарламаның өзі актерлар мен актрисалардың құралғандығы, немесе олар барлық эмоцияны жаңа ұялшақ адам болып келу, бұл олардың бакалавриат уақытында өзінің мінездерін сындырып тастаған адамдар екенін түсіндіреді да. Енді ол сұраққа олардың қалай жауап береді авторы? Ол просто актерлік бакалавриат оларды бақытты болуға тиіс деген сияқты сұрақтарын жауап береді. Басқалардың келмегеніне біздің айыбымыз жоқ дейді. Бірақ енді қанша дегенмен түсінгенмен ұялшақ адамның келуі ол мәселеде бүкіл қазақтағы ұялшақ адамдардың үйлену керек деген, немесе ол сол отбасы құруға үлкен маңыздылығы бар деген нәрсені көрсете алмайды. Себебі не? Ол бір ұялшақ адам ол өзінің тек қана ұялшақтығын жеңе алуын көрсеткенмен де отбасы болуға, отбасы құрудағы үлкен мәселелерді шеше алмайтынын түсіндіру керек. Енді мынандай мысалдар келтіреді, бұл шетелдік давай поженимся немесе басқа да оқиғаларды келтіреді. Бірақ мынандай нәрсені айтайын, тәжірибе дейтін нәрсе бар. Тәжірибе дегенде әлемнен сіз техникалық тәжірибені ала алғанмен де моральдық тәжірибені ала алмайсыз.
себебі неге? Бұл қазақи қоғамның өзінің қалыптасқан уақыты бар, қалыптасуы бар, немесе өзінің тәрбиелік қалыптасуы бар да. Сол сияқты басқа жақтың программалар рейтингте жақсы мәселе көрсетіп жатыр, немесе қандай нәрсе істеп жатыр деген сұраққа жауап беру керек. Давай поженимся-ның оқиғасында қалай бір қыз балаға үш еркектен келіп, үшеуінің өзінің өнерін көрсетіп, қағалында болуы ғана. Бұл жерде екі ғашықтың махаббатын, мөлдір махаббатын көрсетпейді. Бұл жерде қызға таластығын көрсетеді, сондай мәселелерді көрсетеді. Енді еуропалық бағдарламаларды көретін болсақ, біздің де сұмдық нәрселерді көрсету мүмкіншіліктері жоғары екенін түсіндіре аламыз. Енді мынандай мәселені көрсек, бізде неге тыйым салуымыз керек бұл мәселе, бұл телеарналарға көрсетуіне? Себебі мынандай мәселе, адам арсыз немесе ұятсыз нәрселерді тез қабылдайтындығын түсіну керек та. Жаңағы бағдарламалар не себеп, егер отбасылық құндылықтарды тәрбиелеуді немесе отбасылық құндылықтарды көрсететін болса, біз оларға мүлдем тыйым салмайтын едік. Себебі ұлттық құндылықты сақтап отыр дейді. Енді отбасы дейтін не нәрсе? Отбасы бұл ұлттық құндылықтың негізі екенін түсіндіру керек. Бастауы болып есептеледі. Әке отбасы тірегі, ана оның берекесі деп айтамыз да қоғамда. Бірақ сол әкенің, ананың болашақ бір біріне махаббатын араздық уақытында қалай сақталу керек екендігін ол тек отбасы бағдарламасында болмаса, бірақ ток-шоуларда талқыланбайтындығын түсіну керек. Енді міне келінім деген бағдарлама бар, әйел адамның отбасында тағам дайындау. Ол тек қана бағдарлама ретінде. Біз ондай нәрселерді қолдаймыз және оларға шектеу қоймаймыз, тыйым салмаймыз. Бірақ ток-шоуларда ондай мәселелердің бірде-бірі талқыланбақтан оны тыйым салуға мәжбүр боламыз да. Ұяда не көрсең ұшқанды соны көресің. Сондағы ер азаматтар қыз балаларға келген кезінде олардың ұялысығандай қай жерде тәрбиеленді, немесе ер адам оны тәрбиелей ала ма, немесе олардың тектілігі бар ма, немесе олардың болашақтағы ата-ана, құда-құдай жұрттардың бір-бірімен табысуы және сәтті болуына қалыптастыруына әкеле ме деген сұрақтарға жауап бермейді. Сол себепті біз барлығын істейміз, бұл қазақи тәрбиеге емес, бұл жай ғана олардың қосылып, тек қана қыз бен жігіттің арасында махаббатты көрсетеді. Бірақ отбасы дейтін тәрбиені мүлдем көрсетпейтіндігі. Біздің ойымыз сол. Көп-көп рахмет. Дата фракциясы сөзді жалғастырады. Спикердің еншісінде де 5 минут. Армысыздар ма, құрметті қадірменді көрермендер. Бүгінгі таңда мен ең алдымен қарсылық келтіргім келеді. Бізге жақтаушы топ жақты. Барлық адамдар көмектесе аламыз ба біріншіден? Екіншіден, осы қазақи тәрбиеге сай емес деген ойды келтіргісі келеді. Біз осыған байланысты өзіміздің нақты қарсылығымызды айтқымыз келеді. Біріншіден, құрметті достар, бүгінгі таңда осы шоуға барып жатқан адамдар, олар аспаннан түскен адамдар емес, құрметті достар. Немесе олар қазақтан түсіп келген адамдар емес, құрметті достар. Ол бүгінгі таңда өзіміздің арамыздағы қоғамда келген адамдар, құрметті достар. И бүгінгі таңда осы мәселелердің барлығы қазақ қоғамының арасында осындай адамдардың бар екендігін, қазақ қоғамының арасында осындай мәселелердің көптеп кездесетінін көрсетеді, құрметті төрешілер. Сол себептен де бүгінгі таңда біз бозаттарды қоя салғанмен қазақтың мәселелері шешіліп кетеді, немесе осындай мәселелер бар адамдардың мәселелері бірден шешіліп кетеді деген сөзге біз ешқашан келе алмаймыз, достар, құрметті. Сол себептен де бүгінгі таңда біз бұндай мәселелердің бәрін шеттерін жай ғана жауып қойып қалдыра салуға ешқашан да дұрыс емес деп санаймыз. Сол себептен де, құрметті төреші, бүгінгі таңда бағана абылай айтқандай, біз қазақ өзінің баласын қалай тәрбиелейді? Қазақ өзінің баласын үш ақ сөзбен тәрбиелейді. Обал болады, жаман болады және тағы да бір нәрсе болады. Яғни осы үшін де, құрметті төреші, бүгінгі де осы үш сөз үшін біздегі әрбір үшінші отбасы ажырасып жатады, құрметті төреші. Неге? Себебі бүгінгі таңда олай отбасылық тәрбие жай ғана осындай үш сөзбен болмау керек. Отбасылық тәрбие өзінің әке шешесі өзінің баласына әрбір отбасындағы болуы мүмкін мәселелердің барлығын түпкілікті асықпай түсіндіру керек, құрметті төреші. Жай ғана болмайды немесе осылай жасама деген сияқты сөздер, құрметті төреші, бүгінгі таңда ол мәселенің бүкіл сырларын ашпайды. Ол азамат сол жердегі бала жай ғана сол ойында қалады и все. Потом ол отбасылыққа барған кезде, ол мәселені көрген кезде, ол мәселеге тәжірибесі жоқ, сол себептен де отбасылық ажырасу болады, немесе сол кездегі ұрыс керіс бар елемен қайтадан қырылыстар пайда болады. Сол себептен де, құрметті төреші, бүгінгі таңда осындай мәселелерде біз қазақтар шынымен де қалай тәрбиелейміз? Біз қазақтар тек қана бір нәрсе болмайтын болса жасама дұрыс емес, осылай ғана. Сол себептен де бүгінгі таңда осындай мәселелердің бәрін көтеруіміз керек. Енді бұндай мәселелерді біз қалай көтере аламыз? Отбасылық ішкі мәселелерді біз енді айта алмаймыз ғой азаматтарға барып, сен өзің баланы айт немесе баласы өзінен сұра деген секілді. Біз осындай заттарға дискуссияны көбейтуіміз керек, құрметті төреші, өзіміздің арнамыздағы. Біз барлығымыз білеміз, республикалық арналардың көрермендерінің саны өте үлкен, құрметті төреші. Оны біздегі бағанағы кішкентай еңбектеген баладан бастап үлкенге қарияға дейін көреді. И олардың барлықтарында осы көргенге байланысты көптеген сұрақтар пайда болады, көптеген ақылдасулар, ішкі отбасылық ситуациялар болады. И осыған байланысты қарапайым өсіп келе жатқан бала біріншіден өз ата-анасына барып сұрауы мүмкін. Осындай ситуацияларда мен не жасауым керек еді? Немесе мынандай ситуациялар болған кезде мен қалай жасап, қалай өзімнің ең эффективті немесе ең дұрыс шешімді қабылдауға болады деген секілді. Немесе көрген әке-шеше, қария осындай мәселеде қандай шешімді, өз басынан өтпесе де қандай шешім қабылдаған дұрысырақ екендігін ол өзі ойын айтуы мүмкін. Сол себепті, құрметті төреші, біз осындай кезде ғана осы қазақтардың ішінде талқыланбай жатпаған отбасылық мәселелерді, қазақтардың ішінде
ашылмаған осындай көптеген ажырасу мәселелерін көтере аламыз, құрметті төреші. И осы кезде ғана біз бүгінгі таңда біз осы мәселеге жақындаймыз деп есептейміз. Екіншіден, бізге айтады, қазақилық, яғни бұл қазақилық тәрбиеге жат, яғни қазақта бұндай болмаған деген секілді. Құрметті төреші, бүгінгі таңда қазақта бұндай болмаған деген затты мен түсінбедім. Ол не деген сөз, құрметті төреші? Бізде бүгінгі таңда қазақилықта ұрыстар болмай ма, немесе қазақтарда осындай отырып қалу деген ситуациялар болмай ма, құрметті төреші? Ондай заттардың барлығын біз қазақтар не істейді? Оны ашып жауып қоя салады, осы себептен де бағанағы мәселелер пайда болады. Сол себептен де, құрметті төреші, қазақилық тәрбиеге жат немесе қазақилық заттар деген жоқ. Оның барлығы біз осылай ашып көрсетуіміз керек деп есептейміз, құрметті төрешілер. Және сонымен қатар бүгінгі таңда бізге тағы да қарсылықтарға байланысты ол жерде көбісі актерлар мен актрисалар. Сол себептен ешқандай мәселелер талқыланбайды деп есептейді. Біріншіден, құрметті төреші, ол жерде бұл бірінші только қалауымды ғана келтірге болмайды. Себебі қалауымда ең бірінші ғана басталып жатқандықтан мүмкін шыны керек көбісі актер мен актриса шығар, бірақ, құрметті төрешілер, ол жерде уақыт өте келе қарапайым азаматтарды қабылдап жатыр, және қарапайым азаматтар да өздерінің мәселелерін талқылап жатыр. Және осы жерде қандай мәселелер талқылау барысы болып жатыр, достар? Бүгінгі таңда мен өзім қалауымды қараған кездерде ол жердегі ең басты мәселелер, мысалы, көптеген адамдар отырып қалады, немесе оқумен, немесе көптеген әсермен жүріп қалады. И осы жүріп қалуға байланысты олар қарапайым танысу, немесе қарапайым сондай үлкен жастағы кездерде отбасы құру стандарттарын біле бермейді, құрметті төреші. Неге? Себебі ондай заттарды біз мемлекет ретінде болсын, отбасылық қоғам ретінде талқылай бермейміз. И сол себептен адамдардың көбісінде осындай ситуация кездерінде адамдар бір-бірімен қалай қарым-қатынас жасау керек, немесе осындай кездерде адамдар бір-бірімен қалай шынымен де отбасы құруға болады деген шешімдерді мүлдем көре алмайды, құрметті төреші. Сол себептен де осындай мәселелерді адамдар шынымен көру үшін, немесе жасау үшін бағанағыдай ортақ, примерно ортақ шамамен адамдарды мәселелерін шақырамыз, ол мәселелер талқылайды. Сол себептен только сол жердегі бағанағы ток-шоудағы адамдар ғана мәселесі шешпейді. Сол мәселесі бар басқа адамдар да, құрметті төреші, соған қарап өздері сондай мәселе кезінде қандай решение, немесе қандай шешім қабылдау керек екенін анықтай алады, немесе қандай заттарды жасаған дұрыс екендігін қарай алады. Осы арқылы, құрметті төрешілер, бағанағы бізге қойған біз басқа адамдарға көмектесе аламыз ба деген сұраққа жауап бере аламыз. Біз басқа адамдарға осындай заттарда қандай мәселелерді, рахмет, қандай мәселелерді қабылдау керек, қалай осы мәселелерді шешу керек, қалай отбасы құруға болады осындай үлкен жастарда, немесе қалай ұялшақ болсаң қалай қызмет танысу керек деген сияқты заттарға жауап береміз. Сол себептен де, құрметті төреші, бүгінгі таңда қалаулым біздің қазақ қоғамы үшін ең қажетті де керек бағдарламалардың бірі деп санаймыз. Сонымен ойымыздың соңғы бөліміне келіп жеттік, ол түйін деп аталады. Түйінді жасайтын қайтадан фракция лидерлері. Бірінші болып бұл жолы даттау фракциясының лидері бастайды. Оның еншісінде 4 минут уақыт. Спикер мырзаға сөз бергеніңізге үлкен рахмет. Бұл дебатты аяғында қорытындылау үшін біз түсіну керек бірнеше негізгі нүкте бар, және де осы заттардың барлығын түсініп өзіміз үшін анықтап алғанда барлықтарыңызға анық болады бұл дебатты неліктен оппозиция фракциясы толықтай жеңгенімен. Бірнеше негізгі нүктелер. Біріншіден, осындағы талқылаулар олар қаншалықты ақталады, олар пайдалы ма, жоқ па? Екіншіден, оппозиция айтып жатқан пайданы адамдар шынымен де өздеріне ала алады ма? Үшіншіден, ондағы құндылықтар, және де қай әлемде үкімет соншалықты жамандап жатқан Европа және Ресей құндылықтары әлде қайда көбірек болады? Өкінішке орай, біз ешқашан бұндай заттарға біздің тарапқа ешқандай қарсылық естімейміз. Енді басынан бастайық та. Біріншіден, олар айтады, ол ұят, біз ондай заттарды талқылай алмаймыз, олар өте үлкен ұятқа алып келеді деген секілді заттарды айтады. Менің әріптесім сіздерге өте жақсы көрсетіп түсіндіреді. Өкінішке орай, осы ұят деген концепция үшін бізде көптеген отбасылар әлі де ажырап жатыр. Себебі көптеген жағдайда баласы кеп анасынан сұрағанда отбасын қалай құруға болады, немесе қызбен кездесе бастағанда қалай жүру керек деген секілді осындай көптеген тақырыптардың барлығы қазақстандық қоғамда табу болып табылады. Олар туралы көбі ешқашан сөйлеспейді. Қазақтардың көбі ешқашан контрацепция секілді заттардың барлығын білмейді. Себебі олар ондай білімді алып көрмеген, оларға ешқашан ондай затты ешкім түсіндірмеген. Сол үшін әртүрлі көптеген қоғамдық проблемалар туындайды. Олдарға ешқашан түсіндірмейді, әйеліңді ұруға болмайды, ол көптеген жағдайда қылмыстық іс болып әрекет болып табылады деген секілді заттардың барлығы ол көптеген жағдайда қарастырылмайды. Біз айтамыз, осының барлығын талқылау өте маңызды болып табылады, және де бүгінгі таңда біздің ойымызша үкімет беретін қалаулымды суреттеу өте әділетсіз суреттеу болып табылады. Олардың айтуы бойынша онда тек қана актерлар, олардың айтуы бойынша онда адамдар тек қана жаман сөздер айтады, бір бірін боқтайды, бір бірімен төбелеседі. Өкінішке орай, ол ондай ғана атмосфера болып табылмайды. Көптеген жағдайда, мысалы,
Нұрлан, өзіңіз де барып келдіңіз ғой. Көптеген жағдайда басқа да адамдардың ортасында қалыпты атмосфера арқылы талқылаулар да қалыптасады. Және де осы талқылау арасында біз айтамыз, әрбір адам өзіне арналған, өзіне қарасты адамдарды табалады. Олар айтады, онлайн талқылаулар ұят, олай талқылауларға өз ойларын, басқа да либералды ойларын ашық айтуға болмайды дейді. Онда біз қазір дебатта не істеп тұрмыз? Біз қазір дәл осы ойларымызды ашық тұрғыда айтып тұрмыз, және де осы да либерализмнің бір белгісі болып табылады. Сол себепті бүгінгі таңда ойларды қоғамда айтуға болмайды деген үкімет ұсынатын концепция тағы да бұл дебатқа релевантты болып табылмайды ешқалай. Сонымен қоса біз айтамыз, көптеген таңда ол адамдарға өте үлкен пайда болады. Себебі бүгінгі таңдағы үкіметтің бүкіл беріп жатқан кейсі ешқалай уникалды емес. Неліктен мен бағанадан өте мықты логикалық сұрақтар қойып жатырмын. Онда европалық құндылықтар бар, барлық кітаптарға тыйым салу керек, барлық фильмдерге тыйым салу керек. Пираты Карибского моря соңғы фильмінде әйел адам басты рөлде ойнайды, феминизмді өте қатты ардыға жырыштады. Онда оларға да тыйым салайық. Гүлзаданы мүлде телевизордан көрсетпейік, себебі ол европалық құндылықтарды шығарады, әйелдердің құқықтарын қорғағысы келеді. Алайда біз айтамыз, бүгінгі таңда ол тағы да дұрыс логика болып табылмайды. Себебі сен оның барлығына тыйым сала алмайсың біріншіден, екіншіден біз көрсетіп жатырмыз, не үшін ол маңызды. Үшіншіден біз айтамыз, оның уникалды пайдасы бар. Себебі үкіметтің айтып жатқан бүкіл негізгі зияны бәрі ешқалай уникалды емес. Біз оған тыйым салып тастасақ та зияндардың барлығы әлі де қалады. Алайда біз жоғалтатын уникалды пайда қандай болып табады? Өкінішке орай, қалауымнан басқа осылай ашық негізгі проблемаларды, мәселесі бар әртүрлі адамдардың қалай жұп құру мүмкіндігі немесе отбасы табу мүмкіндіктерін барлығын талқылайтын басқа ешқандай ток-шоу жоқ, талқылайтын басқа бізде ешқандай платформа жоқ. Оны талқылайтын осы қалауымнан басқа ешқандай мүлде болуы мүмкін аналог альтернативаларды біз қоғамда таба алмаймыз. Және де менің әріптесім сіздерге өте жақсы көрсетіп кетті. Осындай аналогтар мен альтернативалар болмағанда біз қандай әртүрлі әлеуметтік мәселелерге ұшыраймыз? Неліктен адамдар бақытсыз болады? Неліктен отбасы секілді өте маңызды институт құлдырау мүмкіндігіне келеді? Мен бірінші сөзімде өте жақсы көрсеткем. Неліктен отбасы қоғамдағы өте маңызды әлеуметтік бөлшек болып табылады? Біз оған ешқашан тағы да үкімет тарапынан бір болсын логикалық қарсылықты ешқашан естімейміз. Екіншіден біз айтамыз, осы пайда жұмыс істейді ме? Біз айтамыз, әрине жұмыс істейді. Себебі әрбір адам көріп отырған кезде өзінің құндылықтарына ұқсас, өзіне жақын адамды тауып, одан үлгі алып, әртүрлі заттар алады. Үкімет айтады, бірақ сен одан бірден отбасы құрып кетпейсің ғой деген секілді. Алайда үкімет ешқашан біз пайда әкеп жатыр дегенге қарсы шықпайды. Біз айтамыз, бірден отбасын құру тек қана міндет емес, алайда осы отбасы құру жолына барудың өзі өте үлкен маңыздылықты береді дейміз. Үшіншіден біз айтамыз, европалық құндылықтар өте көп біздің әлемде болады. Себебі енді адамдар қалауымды көрмейді, олар давай поженимся, next деген программаларды көреді дейміз. Үкімет ешқашан оған қарсылыққа шықпайды. Біз айтамыз, как раз таки егер де үкімет өзі европалық қарсылықтарға, құндылықтарға қарсы болатын болса, олардың біздің әлемде болу мүмкіндігі әлдеқайда жоғарырақ. Сол себепті осы қалауымда әлі де көптеп қазақ құндылықтары емес, именно қазақстандық біздің қоғамдық құндылықтар сақталғаны үшін осы телебағдарлама өте маңызды болып табылатын оппозиция тарапы сіздерге дәлелдеп осы дебатты жеңгеніне кәміл сенімдімін. Рахмет. Түйін бөлімін жалғастыратын жақтау фракциясының лидеріне сөз береміз. Оның уақыты 5 минут. Сонымен құрметті достар, жалпы Абайдан сұраған екен, кімнен жеңілдіңіз деп. Сонда айтады екен, сөз түсінбейтіндерден күнде жеңілем деп. Шынымен де сөзге тоқтау деген нәрсе болады да өзі. Сіздерде мына жерде мен жақтау позициясының ең негізгі логикалық қателіктерін көрсеткім келеді. Ең біріншісі, бізде шетелдік давай поженимся немесе next программалар, мен ойымша ол осы айтып отқан бағдарламалардың, ток шоулардың бірде біреуі қалауымға дейін бізде ешқандай сұранысқа ие болған жоқ, ие болмаған бағдарламалар. Мен ойымша бүкіл қазақ жаппай давай поженимся немесе next-ті көріп кетті деген ешқандай ситуацияны естіген жоқпыз. Именно осы қалауым қалай басталды, біздің қазақтың жаңағы бауырларымыз, інілеріміз, қарындастарымыз көріп бастады. Яғни қауылым кеткеннен кейін бәрі біздер осыған үйреніп қалдық, кейін анда барамыз деген бір ұлттық қауіп төндірудің ешқандай маңыздылығы жоқ деп есептеймін. Екінші мәселе, осы бізде жақтаушы позициясы қауылым арқылы бір мәселені шешкенін, біреу мен біреудің қосылғаны туралы бір результатын айтты ма? Осының қандай пайдасы бар екендігін ойын бойы көрсетіп бере алды ма? Егер қауылымды көретін болсақ, қандай адамдар, қандай жұптар? Екі рет қауышып, үш рет қоштасатын адамдар. Ал осыны біз насихаттау, осыдан бір пайда көру деген сияқты. Мен ойымша бұл қауылым ток шоуы біздің шешуші бағдарлама емес. Мен ойымша қазақта айтады ғой, бонус. Яғни сен бір әйел алатын болсаң 360 туысқан бонус дейді. Бізде полный комплект бар туысқандардан. Яғни шынымен де отбасылық проблемалар немесе өзінің бір отбасы құруға деген ниеті бар азаматтар бір нәрсені шеше алмай жүретін болса, оның өзінің жақындарынан, ет жақындарынан сұраса болатындығы ескерткім келеді. Мен ойымша ол бүкіл елдің алдында жариялау ол мәселені шешмей емес екендігін ескерткім келеді. Кейін екіншісі,
осы жерде бір ескерту керек, қалауымдағы жігіттердің өзі бізге бір герой немесе героиня болатын, үлгі болатын адамдар емес. Олар тіпті отбасы түгілі өзін-өзін асыра алмай жүрген азамат ретінде айтуға. Немесе жаңа бір қарапайым Замира аналатын болсаң, бір қазақ қызына деген бір тән қасиетті ешқашан байқалмайсың. Құрметті достар, осы жерде бір айтқым келетіні, бір Шахановтың сөзі бар. Біз шетелдің, Еуропаның глобализациясына кіреміз деп, канализациясына кіріп кетпейік дейді. Яғни шыменде бізде ол жақтан жақсы алатын нәрселерімізде, немесе ол жақтан айтады ғой, жақсыдан үйрен, жаманнан жирен деп. Сол секілді бізде осы қазіргі таңдағы қалауым ток-шоу сияқты, немесе басқа одан да альтернатива болатын отбасы құруға арналған ток-шоулардың барлығы біздің ұлтымызға деген рухани диверсия, яғни ұрпақты қолмен тұншықтырып өлтіру деген сияқты мысал келтіремін. Себебі әр елдің иті басқа, салты әр елдің салты басқа, иті қарағасқа дейді. Сол секілді мына біздегі қазіргі таңдағы шоу, ток-шоулардың барлығы біздің менталитетке мүлдем негізделмеген. Яғни біздің тек қана қазақы қыздарымызды, өзіміздің інілерімізді, қара көз қарындастарымыз бен қара домбалақ балаларымызды құртуға, яғни рухани азғындауға арналған бағдарлама екендігін ескертпейді. Біз жерде мына жерде ең негізгі мәселе қандай болды? Менің айтқым келгені логикалық байланыс. Шынымен де жақтаушы позициясын айтқандай, қалаулым бағдарламасының ток-шоуының бірде бір результаты жоқ екендігі. Яғни осы бағдарлама деген, мысалы бізде бір жылдай уақыт болды ма, осы бір жылдың бағдарламаның ішінде бірде бір отбасының, яғни бақытты өмір кешіп кетпегенде, яғни ешқандай результат жоқ, тек қана екі рет қоштасып, үш рет айырысып, осы нәрсені біздер жастарға насихаттауымыз қаншалықты дұрыс екендігін айтып бермейді. Екінші нәрсе, бізде әртүрлі нәрсені айтады да, мысалы бізде шетелдік классикалық кітаптар бар, ол нәрседе осы біздің рухани мәселемізге қатысты көптеген теріс көзқарастар бар. Мен ойымша мына жерде бір тағы да логикалық қақтығыс туады. Мысалы бізде кезінде жаңа айтады ғой, насыбайға қарсы тұр деп. Енді насыбайға қарсы тұрған кезде бізде темекі бар ғой деген сияқты, оған неге қарсы боламыз деген сияқты, ол бәрібір зиян деген сияқты ешқандай логикалық түсінік болмау керек. Яғни сен мына жақта бәрібір ол зардап шегіп жатыр, мүлдем толықтай зардап шексін деген түсінік жоқ. Біздер қолымыздан келгенше, мысалы айтып отырмық қой, ол қалаулым бағдарламасы біздің бұқаралық ақпарат құралдарының өнімі. Сондықтан біз қолымыздан келген нәрселерді барынша тырысуымыз керек. Яғни ол сол арқылы біз сәл де болса әсер ете алатын болсақ, оның өзі үлкен жетістік екендігін ескерткім келеді. Келесі мәселе, бұқаралық ақпарат құралдарында уәкілетті органның құзыреті жөнінде. Яғни біз осы отбасылық, отан отбасыдан басталады. Сол себепті біз отбасы құндылықтарын негізгі мемлекетіміздің саясатына айналдыруымыз керек. Яғни енді мемлекетіміздің діңгегі, экономикасы, саясаты осы отбасыдан басталатындығын ескерткіміз келеді. Сондықтан біз жаңағы айтқандай арзан хайп үшін немесе арзан шоу үшін тек қана отбасылардың санын көбейту емес, сапалы отбасы, сапалы ұрпақ қалыптастыруымыз керек деген ой тастаймын. Қысқаша мен өз сөзімді аяқтадым. Мына жерде бір нәрсе айтқым келеді, және сіздер айтып отқан қауымда кіммен кімнің жаңағыдай психологиялық не білім дейміз, немесе менталитет дейміз, ондай бір нәрсе емес. Ютубта көбінесе қандай нәрсе жарияланады, кіммен қырылды, кіммен төбелесті дейді. Яғни бұл жерде ток-шоудың негізгі бағытының өзі осыдан ақ көрінуге болады. Мен өз сөзімді аяқтадым. Рахмет сіздерге. Пикелерге алғыс айтамыз. Ендеше ойынымыз тәмам. Команда құрамын түгендеп, екінші спикерлерді де ортаға шақырамыз. Шынымен де жастардың аузынан қазіргі кезде біршама өзекті тақырып талқылаған секілдіміз. Алайда фракциялардың бірі төрешілердің бірінің есімін атады. Ендеше осы кісіден бастайық. Нұрлан. Саламатсыздар ма, құрметті қонақтар, қатысушылар. Бірден сұрағым бар еді сізге. Рахмет жалпы шақырғандарыңызға. Әдемі не болды? Сәл тәжірибеңіз бар деседі. Қанша күн түсірілімде болдыңыз және неге кетіп қалдыңыз? Жоқ, ол туралы жай кейінірек тоқталайыншы. Бірінші ток-шоу болсын, жалпы теле өнімдер туралы айтқан кезде бізде ең көп айтылатын нәрсе насихаттау, тәрбиелеу деп айтады да. Негізі телевидение ешкімді тәрбиелеуге немесе бірдеңені насихаттауға міндетті емес, жігіттер. Соны ескерейікші. Біздің Қазақстанда шығар насихат, көп нәрсе насихатталатын, бірақ ол әлемдік неде, Википедияны ашып қарасаңыздар, ол телевидениенің мақсаты ақпарат жеткізу. Ал жақсы ақпаратты немесе жаман ақпарат жеткізе ма, біреуге ұнауы мүмкін, біреудің қазақылықтарыңызға, біреуіңіздің тағы бір әлем глобалды ойлайтын нелеріңізге қатты тиіп кетіп жатса, қарамай қойға болады деген сияқты. Олар кімнің аудиторияның сұранысына қарай жұмыс істейді ғой. Кез келген программаның мақсаты рейтинг жинап ақша табу деген сияқты бизнес қазір. Жақсы, енді командалардың ойынына қатысты ток-шоуға қатысты түсініктер неше түрлі. Ток-шоудың не екенін, оның қандай категорияларға тұратынын
сондықтан телеарналардың түрі бізге қызық емес, шыны керек білеміз оны, барлығы біледі. Сосын есі кеткен екі жастың ортасында есі кеткен түседі, ол жерде үйленген отбасылар шықпайды. Үйленген отбасы болса, егер екі үйленгеннің ажырасып немесе қосатын бір конфликтологиялық программа болса, түсінер едім да. Мен жақында білем, шынымен үйленді ғой адамдар деген. Жоқ, бір отбасын білем, үйленді. Тағы бір 5-6 бар үйленейін деп жүрген. Тек жаман деп айтуға келмейді негіз. Сосын Бекболат Тілеуханның сөзін келтірді, оның айтты деген ол да бір шындық, қатты бір аргумент емес. Тавтология көп, сосын жаңа құндылық, рухани деген сөздер көп айтылып кетті. Енді жақсы жақтарыңыз айтқан суицид туралы жақсы аргумент болды. Сондай аргументтер көбірек болса, жаңа ұлттық тәрбие туралы обал болады, жаман болады деген басында жақсы келе жатыр еді, оны бірақ езбеспей соңына қарай. Замираны айтқандарыңыз дұрыс, я, ол негатив жағы да, бірақ толық тағы да бір дәл соған құсаған адамдар бар еді негізі, ішінде оны қарамағансыздар. Сосын бұқаралық ақпарат туралы, бап туралы дұрыс, жақсы болды. Енді екінші командаға көрсетпеу керекпіз, сөйтпеу керекпіз, бүйтпеу керекпіз емес, көрсетпеуіміз керек деп айтсаңыздар, иә? Керек деген негізі жіктелмейді сөздің мәні. Сосын болып табылады деген әр бір екі сөйлем бірінде болып табылады деп үйрестерді. Бұл жастар европен стилде ойнайды, яғни көбіне халықаралық арена ағылшынша сөйлеген жігіттер, сондықтан мүмкін. Жоқ, оны түсініп тұрмын, иә. Ол мен акцентіне немесе жаңағы қазақи несіне қайталап жатқан жоқпын. Бірінші жазып алыңыздар да, бір қарап көріңіздерші. Жазып жүрген адамға бірден байқалады деген сияқты. Популистік лозунг, еліктеу туралы жақсы айттыңыздар. Отбасылық, өмірлік құндылықтар туралы да жақсы кетті. Ең ұнағаны маған жаңағы ұялшақтық комплексін жояды деген, ол рас. Бізде көп адамдар, мен кейбір достарым, таныстарым бар, ұялып сөйлесе алмай жүргендер бар, шынымен 30-ға дейін келгенше. Сондай адамдар ашады, ол дәл сол жерге шықпаса да жаңа көріп отырып, мынадан қай жерімге, мен мынаны енді айта аламын ғой деген сияқты комплекстен арылуға көмектеседі. Сосын бұл жерде жаңағыдай барлығын ұлттық деңгейде емес, бір сәт ойланып көріңіздерші, мен қазақ емеспін, жалпы осы позицияда қандай не айтуға болатын еді. 80-90% қазақтың несімен ғана байланыс болып кетті да, дәстүрімен. Қазақ болмағанда, сосын орыс деп қайта-қайта жамандай бермеңдер, ұят болады негізі. Бір ұлтараздық неге жаңағыдай мақтылап айттыңдар ғой, орыстар сияқты деп тұрып 4-5 рет айттыңыздар, бас. Шыны керек, екі жақта дұрыс қатты зерттемегенсіздер, сосын қаламнан басқа да тақырыптарды қозғау керек еді. Бұл қаламның пиары болып кеткен сияқты да бұл программа. Сосын сөйлеспейтін тақырып, жаңа табу туралы жақсы айтыңыздар. Жалпы рахмет екі командаға да. Енді шешім оңай емес сияқты дегенмен де. Мына командаға беремін мен даусымды. Яғни, даттау фракциясы көшпенді. Аргументі сәл көбірек болды, басқа ешқандай мен позицияма неме қатысты емес, жігіттер, оны дұрыс түсіңіздер. Ирина, сіздің пікіріңіз. Иә, баршаға қайырлы күн. Расымен де бүгін өте қызуғанды дебатерлар қатысып жатыр екен. Расымен бұл жерде енді ешкімнің жеке пікір емес, тек қана келтірген аргументтерді ғана бағалаймыз. Және де аргументтер көп болды деп айта алмаймын, көбінесе жалпылама ақпарат айтылды. Екі командада бір-біріне нақты статистиканы немесе нақты проблема, нақты семьялардың құрылған саны деген сияқты, отбасылардың саны деген сияқты сұрақтарды қойды. Ешқайсысы жауап бере алмады. Бұл статистикалық мәліметтер, нақты деректер, расымен де сіз айтып өткендей, ешкім дұрыс зерттеген жоқ. Және де жалпы ондай бағдарламалардың саны қанша біздің елімізде? Тек қалаулым туралы айтылды. Я, түсінемін, ол еліміздегі рейтингісі ең жоғары, ең танымал болған бағдарламалардың бірі, бірақ олар жалғыз емес. Енді плюс пен минусты өлшей келе, жаңадай сіздердің көптеген ұлттық құндылықтарды алға тартқаныңызды түсінемін. Мұхтар Шаханов секілді белгілі тұлғалардың, сыйлы тұлғалардың сөздерін ұтымды қолдандыңыздар. Дегенмен жалпы қазақта бар проблема, бүкіл қоғамда бар болуы мүмкін, иә. Жалпы бұл жерде тек ұлттық тұрғыдан ғана емес, жалпы адами тұрғыдан қараған дұрысырақ сияқты. Себебі проблемалар ұлтқа бөлінбейді көп жағдайда. Сезім де, бір-біріне деген мейірім де деген сияқты. Бірақ ұлттық құндылықтардың елдегі
дәрежесі жоғары екендігіне ешқандай дауым жоқ. Енді Номад командасы өте эмоционалды болды. Расымен де бұл тақырыпқа жаны ашып, бұл өзінің ойын жаңағыдай қорғауға деген ынтасы, келтірген аргументтері, шетелдік тәжірибе туралы көп айттыңыздар. Және де енді бұл жерде көптеген қарсы командаға қарсы сөздер көп болды және басым бөлігі ақталған сияқты, сондықтан мен өз дауысымды Номад командасына беремін. Даптал фракциясы. Ендеше Ұлжан ханым, сіздің пікіріңізше қай команда басым? Армысыздар, құрметті жиналған қауым. Негізі мен әрбір командаға жеке-жеке тоқталмай ақ қояйын, жалпылама айтайын. Негізі ойын орташа деңгейден кішкене төменірек деңгейде өтті деп санаймын. Өкінішке орай дайындық аз болғаны көрініп тұр. Себебі не статистика болған жоқ, не зерттеулеріңіздің болмаған бірден көруге болады. Тек қана бүкіл ойын барысында бір ғана қалаулымды айтып, қалаулыммен шектеліп қалған өкінішті болды әрине. Және негізі ойын үкімет тарапына өте ұтымды позиция етті, бірақ өкінішке орай сіздер дұрыс бастамадыңыздар. Негізі менің ойымша бұл тақырыпты ең бастысы адамның психологиясынан бастау керек еді. Яғни біздің қоғам, яғни қазақтарға шектеп тастасаңыз, біздің қоғам қаншалықты еліктегіш. Және де біздің қоғамға бұқаралық ақпарат құралдары әлем бойынша 4-ші билік деп санаймыз, қаншалықты әсер етеді. Және де қалаулымның қазіргі таңда болып жатқан эфирлерінде қаншалықты негатив бар, қаншалықты позитив бар. Қазіргі сіздер Инстаграмды қолданасыздар, астындағы комментарийлерді оқып, қаншалықты жағымды пікірлер, қаншалықты халық қолдайды, қаншалықты қолдамайды деген сияқты аз да болса осы жерде отырып та кішкене қарап статистикамен айту керек еді деп ойлаймын. Қарсы тарапқа, оппозициялық тараптан кейбір үкіметтің айтылған жақсы-жақсы логикалық идеялары өкінішке орай қозғалмай кетті. Және де бір тараптан сіздерге ұтымды жағынан айтуға болатын еді. Мысалға біз бұл сіздерге болашаққа кеңес ретінде айтатыным, оппозиция тарапы тек қана қарардың өзіне ғана қарсы шығу міндетті емес, сіздер өзіңізге ыңғайлы позицияны да алуға болады. Мысалға тыйым салмай ақ қояйық, бірақ та мемлекеттің тарапынан егер қоғамға қатты кері әсерін тигізіп жатса, егер қоғам осы қалаулым бағдарламасын көргеннен кейін бөлініп жатса жастарымыз, онда мемлекет тарапынан редакторлық кішкене шектеу қою керек деген сияқты. Осындай тараптар қолданылмау немесе айтылмау керек деген сияқты позицияны айту керек еді. Яғни жігіттер кішкене қалай айтсам екен, кеңірек ойлану керек. Тек қана бір тарапта ғана емес. Кейін сосын республикалық телеарнаның маңызын, осының барлығын тек қана қалалық жастар емес, ауылдағы жастар қарайды. Немесе ол білімдік деңгейге қалай әсер етеді? Тек қана отбасы емес. Отбасының жақсы болуы ол, білмеймін енді, адамның дамуына, біліміне де өте байланысты екенін айту керек. Тек қана жаңағы айтқан барлық сіздердің сөздеріңіз өкінішке орай жалпылама болды. Даниэль Дезрейлдің айтатын сөзі бар, жалпыламаның бәрі жалған. Сондықтан келесі ойындарда кішкене статистикамен ойнауды сұраймын. Келесі түйіндеу бөлімінде өте мықты ойлар айтылды. Абылай, сіздің тарапыңыздан айтылған сөздер ойынның басында айтылса, ойын мүлден басқаша өрбитін еді. Мен өзімнің даусымды өкінішке орай өзімнің позицияма қарсы болса да Номад тарапына берем. Рахмет, төрешілердің сөзінен түсінгеніміз шерек финалдық жолдаманы көшпенді, яғни Номад фракциясы иемденді. Пікірсайыста қалыптасқан дәстүр бойынша қол алысып қойыңыздар, өмірде дос болыңыздар, қарсыластықтарыңыз тек ойында ғана болсын. Кезекті шерек финалдық жолдаманың иегерін анықтадық. Келесі аптада жастардың талқылайтын тақырыбы адамзат қажеттіліктері экологиядан басым тұруы тиіс пе? Осы ойдың төңірегінде болады. Ендеше келесі аптаға дейін, құрметті достар, жастар алаңында жүздескенше.